Коронавирус қарағандылық Марина Авдееваның құрсағындағы егіз нәрестеге қауіп төндіріп тұр. Екі апта ішінде Екатеринбургтегі ана мен баланы қорғау ғылыми зерттеу институтына бармаса босануы қиын болады. Алайда шекара жабық болған соң жүкті әйел Ресейге қалай жетем деп уайымдап отыр. Андрей мен Марина екінші мәрте балалы болуды 10 жыл бойы армандаған. Енді міне, құрсағына нәрестенің біткені сол еді, мамандар патологиялық ақау барын аңғарыпты. Алдағы екі аптада шұғыл операция жасамаса, егіздердің өміріне айтарлықтай қауіп төнуі мүмкін. Қазір менің ішімдегі нәрестелеріме қарапайым тілмен айтқанда дұрыс тамақтана алмай жатыр. Жедел арада операция жасау керек. Егер енді кішкене соссақ, олар өліп қалады. Менің денсаулығыма да зор қауіп туып тұр. Қазірдің өзінде тыныстауым қиындай бастаған. Бұл мәселе бойынша біз облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандарын сөзге тартқан едік. Олар елде ота жасалғанымен егіздің сыңарынан айырылу қаупі бар екенін жасырған жоқ. Бұл фетофетальды синдром деп аталады. Оны емдеу Нұрсұлтан қаласындағы ана мен бала орталығында жүргізіледі. Қазір бұл науқастың құрсағындағы нәрестесінің бірінің дамуы кешеуілдеп тұр. Сондықтан тек біреуін аман алып, екіншісінен айырылып қалуымыз мүмкін. Ал Маринаның күйеуін Екатеринбургтің ғылыми зерттеу институты мамандары. Дер кезінде келсе, екі баланы да аман алып қалуымыз мүмкін деп үміттендіріпті. Сондықтан олар мүмкіндікті мүлт жібергісі келмейді. Қазақстан нас выпускает без проблем. Қазақстаннан ешбір мәселе туындап тұрған жоқ. Қажет болса барып келіңдер деді. Бізді Ресей өз шекарасына кіргізбей тұр. Ресей үкіметінде бізге бару керек жерге рұқсат жасалмаған екен. Ом арқылы да, Петухов шекаралас аймақ арқылы да өтіп көрмек болдық. Бірақ жібермейді. Марина екі аптаның ішінде операция жасатуы тиіс. Өйткені қазір ішіне су толып тыныс алуы қиындай бастаған. Сондықтан көмек сұрап Қазақстан және Ресей президенттеріне де хат жазыпты. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды, хабар 24.